Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Еркош KZ. Достар, сіздерге Дискордта Кизлайн группасын ұсынғым келеді. Достар, осы группаға тіркеліңіздер. Бұл Кизлайн банданың несі, сервері Дискордта. Достар, осыған тіркеліп кетеміз. Кизлайне деп тұр, достар, описанияда болатын болады осы сервер, Дискорд сервер, достар. Достар, және де сіздерге Мерей KZ деген каналды ұсынатын боламын. Достар, бұл каналда екі ақ подписчик. Достар, бұл новыйдан біздің Кизлайнға қосылған бала. Достар, қолдап, қазақ ютубын қолдап, осы каналға тіркеліп кетеміз. Описанияда болатын болады Мерей KZ деген канал. Достар, алдағы уақытта видеолар шығаратын болады. Достар, сіздерге Ади KZ, менің жан досым, каналына тіркелуді сұранамын. Достар, сіздер қазақ ютубын бірге дамытайық. Достар, бұл Кизлайннан бұрыннан бері жүрген бала. Достар, видеолардың барлығына лайк басып кетіңіздер осы видеоларына. Достар, бұл новый не ютубер. Достар, тіркеліп, лайк басып кетеміз. Так, Ербол деген каналды ұсынатын боламын. Бұл да Кизлайн бандасына жаңадан келген бала болатын. Достар, мінекей, видеолар шығарған. Видеолардың барлығына лайк басып кетіңіздер. Өте мықты видео түсіретін болады. Смело лайктарыңызды басыңыздар осы балаға видеоларынан. Және де сіздерге Батончик деген баланың каналын ұсынатын боламын. Осы бала бір тіркеліңіздерші, достар. Вообще күшті видеолар шығаратын болады, челлендж. Достар, өте күшті видеолар шығаратын болады. Тіркеліп, видеосына лайк басып кетеміз, достар. Так, және де Кюзлайн бандасының группасын ұсынатын боламын. Достар, осы жерге тіркеліп кетеміз. Достар, смело лайктарыңызды басыңыздар. Осы жерге тіркеліп кететін боламыз группаға, достар. Так, Кука Геймер арнасын ұсынатын боламын сіздерге. Достар, өте күшті канал, 53 подписчик. Достар, давайте жинап тастайық осыған, осы балаға. Достар, смело лайктарыңызды басыңыздар видеосына, барлық видеосына. Кеше ғана шығыпты бір видео. Достар, лайк басып кетеміз, лайк басып кетеміз. Так, Сакко KZ. Достар, бұл баланың да каналына тіркеліп кетеміз. Достар, сегіз адам қазірше. Достар, тіркеліп кетеміз. Бұл да қазақ ютубын дамытпақшы. Достар, сосын тіркеліп кетеміз осы каналға. Достар, Газа KZ деген каналды ұсынатын боламын. Достар, өте мықты канал. GTA 5, CSGO, посылка ашу, өте мықты заттар түсіретін болады. Достар, өте қызық. Достар, тіркеліп кетеміз осы каналға. Давайте осыған 100 подписчик жинап берейік, достар. Достар, және де өзіміздің каналымыз. Достар, мінекей, енді көп күн, 6 күн видео шықпады. Енді CSGO-дан видео шығатын болады, достар. Так что солай, достар, лайктарыңызды басыңыздар. Осы видео шығатын болады енді. Достар, описанияда Кизлайн бандасымен және де Дискорд группасымен, ВК группасымен барлығының мүшелерінің барлығының несі тұратын болады, достар, описанияда. Соған тіркеліп кетеміз смело. Достар, сіздермен болған Еркош KZ. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Еркош KZ. Достар, алла, қалайсыздар, достар? Біз бүгінгі видеода CSGO ойнайтын боламыз. Смело лайктарыңызды басыңыздар. Енді күніге CSGO-дан видео шығаратын боламын. Достар, лайктарыңызды басып, сіздер күтіп отырыңыздар. Көп күн болды видео шықпады, ренжімеңіздер. Так, жаңа ғана CSGO-ды тартқан болатынмын, достар. Так, ё-моё, енді крысовать етіп жүре береді мыналар. Ай, сексіз болып атпайсың ба, төбеде жүр. Я че там? Бір Ай, хорош! Е, мықты ойнайды екен, достар. Достар, смело лайктарыңызды басып отырыңыздар. Егер CSGO ұнаса, осыған 20 лайк жинап тастаңыздар. Сіздерден 20 лайк күтемін, достар. Кизлайн бандасымен түсіретін боламын енді CSGO. Достар, қазір Кизлайн бандасы, олар басқа ойын ойнап жатқан соң мазаламадым, достар. Так что описаниеде Кизлайн бандаларының балдарының несі болатын болады, каналы. Тіркеліп, қолдап отырамыз, достар. Так, бір кетті. Алып алайық. Достар, енді албай түсіретін боламыз, мытаға оралатын боламыз. Және де енді біз пулктан түсіретін боламыз, достар. Лайктарыңызды басыңыздар осы видеоға. Көп күн болып видео шықпады, достар, ренжімеңіздер. Так. Оның да өзінің себептері болды, достар. Кизлайн бандасының заттарын сатып берді, короче. Көп проблема болған соң солай, достар, короче. Ойластық, достар, короче. Енді алдағы уақытта Кизлайн бандасынан күшті видеолар күтесіздер, достар. Сол үшін Кизлайн бандасының каналдарына тіркеліп кетеміз. Описанияда болатын болады, достар. Так. Мына жерден бір көлеңке өтті. Ой, ой, ой. Ё-моё, достар, что-то. Бесте бес адам өлтірдім, достар. Так. Решающий раунд дейді, достар. Так, көрейік, ойнайық. Так, достар, мен ойнай алмай жатсам, ренжімеңіздер енді. Күніге видео түсіретін боламын. Так. Так, қақты ана, блин, ойнай алмай жатырмын, достар. Нуб болдым, достар, новичокпын. Ойнай алмай жатсам, ренжімеңіздер. Так, төбеде тұр. Төбеде тұр. Так, төбеде тұрса да көрмейді ғой енді, иә. Рисовать етеді енді. Достар, публиктан видео шығардым боламын. Сіздерге рахмет, достар, 155 подписчик болдық. Сіздерге көп-көп рахмет. Мені қолдап отқандарыңызға. Так. Таппай жатырмын бір. Так. Атсайшы жанына мұны. О, достар. Молодец. Достар, енді күніге видео шығып тұратын болады енді. Сөз беремін, достар. Так. Кизлайн бандасына каналына тіркелеміз, өйткені ертең солардан албай шығатын болады. Солардың да видеосына лайк басып кетіңіздер. Қолдаңыздар. Мені қолдағандай оларды да қолдаңыздар, достар. Олар да өте керемет видео түсіретін болады. Так. Так, ё-ма. Ойнай алмай жатырық, достар. Дым. Все, ойнамай жатырық. Астында жүр ғой анау, мә, көрмейді енді. Осы жерлерде жүр. Давай, қара енді, ойна. Қақайып қалды ғой ана. Төбеде, төбеде. Давай, давай. Атып кетті ғой ау. Так, хорош, молодец, нормально ойнайды екен, достар. Менен онда болып кетті, біз ойнайық. Так, мынаны алып алайық. Ё-моё! Жынды ма? Ал, достар, ұттық қоймыз. Мә, достар, мен бес адам өлтірдім. Достар, описаниеде Кизлайн бандасының несі тұратын болады, достар. Соған тіркеліп кетіңіздер.